Көркем сурет галереясының залы бұл күндері табиғаты ерекше Күнгейдің таулары мен өзендері, тастары мен жоталары, дархан даланың төсі мен ондағы ешбір өлкеде қайталанбайтын тіршілік, қазақтың мінезін айқындайтын сәйгүліктер қатысқан бәйгенің әдемі суреттері бейнеленген полотноларға тола. Картиналардың қатарын қас-қағым сәттерден тұратын фотоларда толықтырып тұр. Көрмеге жиналғандар бірден жаныңға жылу сыйлайтын туындыларды көруге асықты. Бұл суретші Қасымбек Нұрбекұлының 80 жылдық ғұмырының қайталанбас белестері еді. Өнер адам болғаннан кейін жазушыны ал, ақынды ал, басқа өнер адамдарын ал. Олар тыныш отыра алмайды бір жерде. Өйткені олардың жаңағы өздерінің ойы бар, план жоспарлары бар дегендей. Вот соларды ананы ертең жазып тастаймын, мынаны бүгін жазып тастаймын дегендей. Ондай ой бізде де бар мысалы. Ескезін істеп қоясың, ойыңа келгенде бір нәрсені. Вот соны кейін ол бір қолың тигенде бастай жібересің дағы, бірте-бірте бітіресің жаңағы жұмысын. Көрменің салтанатты ашылуына суретшілер мен журналистер, автордың үзеңгілес жолдастары, ұл қыздары, туыстары және ізбасарлары жиналды. Мерейтойын дүркіретіп той жасаудан гөрі ғұмыр дарияның мәніне айналған еңбектерін елге көрсетіп, есеп беруді жөн санаған еңбек ардагерінің бұл идеясын құптап, қолдаған облысы бейнелі өнері мұражайы болды. Көрмені тамашалап, алған әсерімен бөліскен азаматтар тақырыптың әр алуандығын бірден байқады. Картиналар мен фотолардың әрбірінің өзіндік ерекшелігі басым. Қасекең, біздің сол Бәйдібек ауданынан шыққан тұңғыш суретші. Қасекеңнің қылқаламынан шыққан көп дүниелер біздің республикамыздың шартарабында көрмелерде көрсетіліп, өзінің еңбегінің маңдай терінен шыққан өнерінің арқасында елдің халықтың қазақтың құрметті азаматтарының қатарына қосылды. Енді суретшіге ол жас ешқандай рөл атқармайды. 80 жасында бұл кісі, 60 жасында да, 70 жасында, 75 жасында да өзінің өзбей жеке шығармашылық көрмелесін жасап келе жатыр. Өздеріңіз көріп отырғандай бүгінгі мынау көрмеге қойылған туындылардың өзі бұл кісінің өзбей тынбай жұмыс жасап, өзінің кәсіби шеберлігін шыңдап, мынау жастарға үлгі боларлықтай туындылар жазып жүргенін көріп отырсыздар. Қасымбек Нұрбеков өткен ғасырдың 60-шы жылдарында республикалық Лениншіл жас, одан соң облыстық Оңтүстік Қазақстан газетінде фототілші болып еңбек етті. Соңғысында 30 жылдан астам қызмет атқарды. Ол суретші үшін ең қиын болып табылатын жұмыс пен шығармашылықты қатар алып жүре білді. Қасымбек Нұрбекұлының қайталанбас белестерінен сыр шертетін еңбектерін жерлестеріміз қазан айының 20-сына дейін галереяға келіп көре алады. Асқар Сатбаев, Талғат Абдинабиев, Роман Пірімқұлов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.